Өләк қатқа біздің жатқанымызға неше сағат мына үйдің қатыны қолыма лақтырып кетті бізді. 2 сағаттан асқан шығар жатқанымыз. Ой, айналайын, тастаған осы жай ғана болғанша сағат. Неге бұл соған киімме ұрсып бердім деп. Саған артылдатып киімдерді бүктей жөнелдім ғой тасылдатып. Әйел азаматтарының негізгі үй тіршілігіндегі үй жұмыстары, көзге көрінбейтін шұғыма жұмыстары ешқашан бітпейді ғой. Айтам ғой, осы бір үйдің жұмысының бір тоқтап бір бітетін күні бола ма десем, жоқ, ол күнделікті қайталанатын нәрсе екен. Таңертең тұрасың, балаларыңды дайындайсың, балаларыңды апарасың, келесің, үй тіршілік жасайсың. Сонымен тыпыр таңның атысы кештің батысымен жүреді екен біздің ескі әйел. Реде кіріп бүктеп жан толасып жүрсем, 2 ұлым келіп жағасып менің бүктеген киімімді апарып, қайда барып саған бір лақтырып тастапты. Енді біреуі төсекте, біреуі ана жерде білмей мені апарысып ойнап жүр, менің мазамды алды. Түнде жай жатып, түнгі 3-ге дейін жатып, қызым ауырып, скорый шақырып, сонымен түнгі 3-ге дейін жатып ұйықтап қалған ғой. Әйтпесе мына екеуін садикке апарып тастайтын садиктің балалары ғой. Негізгі. Содан кейін ол екеуі менің кезек мазамды алып жүрмін. Кірімді бүктеп болып, қолымнан жақтағы орта жүктен быт шығарып тастаған ғой. Кірлерімді каждый өздерін